Биыл қаладағы бейнекамералардың саны 10 есеге көбейеді. Қылмыстың алдын алып, қауіпсіздікті күшейту үшін 2600 заманауи бейнебақылау қондырғысы сатып алынады. Көп талаңдатқан қоғамдық көлік мәселесінде біртіндеп ретке келтіреміз деді қала әкімі. Ондағы тәртіп пен тазалықты жөндеп, автопарктерді жаңа автобустармен толықтыру жоспарда. Мұрат Жүребековтің қаладағы ең өзекті проблема ретінде қаперге алғандарының бірі осы қоғамдық көлік мәселесі. Жолаушылар тасымалына қатысты тұрғындардан түсетін талап тілектер де толастар емес. Сондықтан аталған қызметтің жай-жапсарын бақылап, кемкетігін түгендеуді қолға алған. Сол мақсатта қала жолдарында қозғалысының қауіпсіздігін бақылап отырған цифрлық технологиялар орталығына барды. На данный момент КГУ занимается. Дәл қазір біздің мекеме бағдаршамдардың қызметін реттеумен айналысып жатыр. Бүгінде қала бойынша 129 бағдаршам бар. Оған қоса қосымша тағы бірнешеуін қосқалы отырмыз. Жаяу жүргінші үшін ыңғайлы болсын деп батырма арқылы басқарылатын қондырғы қойдық. Орталықтың бар мүмкіндігі көрсетілді. Алайда атқарылған жұмыс ауыз толтырып айтарлықтай емес. Қала басшысы шаһар көшелеріндегі жол белгілерінің ақпараттандыру тақтайшаларының саны аз екенін де ескертті. Жұмысты камерадан ғана бақылап отырмай жолда қауіпсіздікті күшейту үшін қажет ұсыныстар беруді тапсырды. Ал автобустардың санын арттырып, жұмыс сапасын жақсарту үшін жоспар көп деді. Қоғам тасымалдау қаланың ішіндегі ең өзекті мәселенің бірі. Жалпы осы сұрақпен халық біздің халқымыздан көп арыз шағым жетеді. Енді қазіргі таңда осы тасымалдаумен 5 компания айналысады қаламызда. Соңғы 2 жылда бізде 150-ға жуық автобустар қамтылды, бірақ осы наурыз айында тағы да 100 автобус жаңа сыйымдылығы үлкен автобустар келетін болады. Сондықтан оған қосымша да біз бюджеттен қаражат қарастырып жатырмыз. Қаладағы қауіпсіздікті бақылап отыру үшін көшедегі 208 бейне бақылау камерасы өте аз деді шаһар басшысы. Сондықтан биыл жергілікті қазынадан қомақты қаржы бөліп 2600 заманауи камера сатып алуды жоспарлап отыр. Бақылау 10 есеге артса, қылмыста неғұрлым азаяр еді дейді. Осы мақсатта облыстық полиция департаменті ғимаратында орналасқан жедел басқару орталығының жұмысын да көріп шықты. Қазіргі таңда қаланың ішінде 208 камера орнатылған. Ол жеткіліксіз. Әрине, камерамна қылмыстың санын азайту үшін біз сол бейне камераларды көбірек аулаларға, басқа жерлерге де қоюымыз керек. Сол себептен биыл жылға облыс әкімінің тапсырмасы бойынша 2600 камера, бейне камера қондыруға бюджеттен қаражат қарастырылған. Жаңа камералар көше бойына ғана емес, көп қабатты үйлердің аулалары мен ғимараттардың айналасына орнатылады. Осылайша құқық қорғау органдарына шаһар қауіпсіздігін бақылап, түгел шолу жасауға мүмкіндік берілмек. Райгүлен Шыбай, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.